Ажар сабыр етіңіз. Болғаныз ке, болаттай беріп болыңыз. Отырыңыз. Жоқ, рахмет, айта беріңізші. Кеше біз Талғаттың басына операция істегенбіз. Одан кейін ойлануға, оқыс қимыл істеуге болмайтынын айтқанбыз. Кеше бір кісі келген, не айтқанын білмеймін. Содан Талғат ашуланып орнынан тұрып кеткен. Қайта дер кезінде үлгердік. Үлгердік? Тұра тұрыңыз, мен күйеуім тірі ме өзі? Әрине тірі. Сөйтіп айтпайсыз ба адамды, шошытпай? Ол қазір реанимацияда жатыр. Бәлкім тағда бір операция істеуге тура келетін шығар. Кім ол кеше келген? Айбын Жанпейісов. Талғатты бір рет сатқаның аз болды ма? Азыр. Рас көмектескің келсе, неге сотта уәлік қылмадың? Не керек өз сендерге? Неге қыр соңымыздан қалмай қойдыңдар? Азыр, кешіріш, мен әдейіміз. Ауруханаға неменеге бардың? Онсыз да өлім аузында жатқан адамға неменеге айтасың? Көмектескің келсе, Талғаттың операциясына ақша керек болғанда қайда болдың? Бізді қуып жіберген кезде қайда болдың сен, а? Азыр, кешіріш. Айбын. Бізге сендей достың керегі жоқ. Басқа қиындық түскенде бір үсіп қашып кететін достың керегі жоқ бізге. Сен оның жүйкесіне зақым келтірдің. Қаншама миллионға жасаған операция құрдымға кетті. Соған сен кінәлісің. Пайдаңнан зияның көп. Ажар. Алло. Сәлем. Иә. Жоқ, әлі шыққан жоқ ма бетке? Тыныштық ба? Жарайды. Қазір мен жуынып киініп алайын. Аха, қай жерде кездесеміз? Жақсы. Иә, жұмыс жоқ па не бүгін? Бар. Мен сені істеп жүрсің. Сұранып кеттім. Мен бүгін дәрігерге баратын күнім ғой. Айтпақшы, мен ұмытып кетіппін ғой, маған неге айтпадың? Бірге баратын едік қой. Енді не деп жатыр? Врачтар. Рас па? Иә. Қашаннан бері дейді? Бір ай болыпты. Бір ай? Сен. Саған жұмыстан шығу керек енді. Неге? Күтіну керек емес пе саған? Маша алмады әлі кішкентай сұрақ қой. Сонда да көп жүруге, шаршауға болмайтын шығар. Жоқ, керісінше көп қимыл қозғалыста болу керек. Сен Ажардың баласына қызығушы едің ба? Бұйыртса енді өзіміздікі де болады. Маған дәрігер айтты. Көтер алмай жүрген адам көп ренжуге,
ашулануға болмайды дейді. Сосын мүмкіндігінше кішкентай балан жанында көп болған дұрыс дейді. Адамның организмі баланы сезеді екен. Қойш? Е? Оның үстінде адамдарға жақсылық жасасаң, алдыңнан екі есе қайтады емес пе? Е. Мүмкін ажарда бізге бір себепші болған шығар. Барлығын басынан бастау керек. Мен бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Енді не істейсің? Жұмыстан шығам. Неге ажар? Қазір өзің қиналып жүргенде жұмыстан шықсаң, сосын жұмыс таба аласың ба? Сосын айтып түсіндірем. Қазір маған кету керек. Мынаның барлығын өткізем. Шынымен досыңды шешім қабылдадың ба? Ажар. Саған бір жаңалық айтайын деген. Айта бер. Ажар. Айта бер, істеймін, тыңдап тұрмын ғой, айта берсеңші. Саған не болды? Талғат реанимацияда жатыр. Орнынан тұрмақшы болған ғой сол кезде. Шағын тамырлар үзіліп кеткен бе? Енді тағы да операция жасайтын шығар. Сені мен айтайын деп едім. Жай ештеңе. Айтсаңшы енді жай ештемесіңіз. Жаңа айтпақшы болды ғой. Мен көтердім. А? Мен бала көтердім. Айым, кешірші, мен өзімнің мәселемен миым қатып. Құтты болсын. Қалай маңызды емес, әрине маңызды. Рахмет. Көңілім көтеріліп қалды ғой. Ең маңызды жаңалық. Енді сен не істейсің? Тағы ақша іздейсің ба? Белгісіз. Операция жасалуы да мүмкін, жасалмауы да мүмкін. Айтпақшы, мен жұмыстан шығып кеттім. Неге ажар? Мен өзімнің ательемді ашам. Менің жоспарым бар, баяғыдан бар. Бір жолдас деген таныс кісі бар, соған алып барам. Ол қарызға аша берсе, бірден бастап кетемін. Ал егер бермесе ше? Береді. Беру тиіс. Бір екі айда қайтарып беремін ғой. Бекенай, мамаға сау бол де. Сау бол. Бұзық болмай, ә? Кранмен, машинамен, барлығымен ойна дұрыстап. Жақсы, қазір күте тұр, кетіп қалма. Аха. Ұмытшым. Қазір, қазір. Ажар, қазір барасың ба? Ие. Керші. Талғат екеміз бірге ашамыз деп арманда едік. Көреміз енді. Бұйырғаны болады. Тәрине. Жақсы. Жолың болсын. Рахмет, айтқан кесін. Айым, мен қазір осыдан кейін жұмысқа барам. Сен бекен айда аласаш. Кешке сосын сен кене алып кет. Жарайды, уайымдама. Ажар. Ау. Сәттілік. Рахмет.
Бір түнде? Ой! Мәсі! Жар, қап! Талғы! Не істедің? Білмеймін, түсінбеймін. Иә? Аха. Жарайды, кейін хабарласамыз. Сәлем, Ажар. Қалыңға. Жақсы, шүкір. Әкелдіңіз бе, бизнес барда? Иә, келдім. Жүріңіз, сізді күтіп отыр. Адам көп па? Жоқ, өзіміз ғана, жүріңіз. Сәлем, өтсіздер ме? Келіңіз. Аха. Отырыңыз. Сіз Ажарсыз ба? Иә, мен Ажармын. Кешіріңіздер, кішкене жүгіріп келіп едім, енді кіріп қалдым. Су ішіп алыңыз. Аха, рахмет. Бастай беріңіз. Бизнес планыңыз бар ма? Иә, бар. Мінекей, қазір. Кешіріңіздер. Ештеңе етпейді, Ажар. Қазір. Бере беріңіз. Қаз. Ештеңе етпейді, абыржымаңыз. Қанша уақыттан кейін өз-өзін ақтайды деп ойлайсыз? Біраз уақыттан кейін. Ажар! Ажар! Сәл кішкене күтіп едіңіз бе? Сізге көмектесуі мүмкін. Жоқ, рахмет, ұят болады. Неге? Жарамайды ғой мына бизнес план. Сіздер маған онсыз да көп көмектестіңіздер. Сіздің данныңызды қордың тізіміне іліп қойдым. Көмектесеміз сізге міндетті түрде. Рахмет. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Люба? Люба, вставай! Что ты с собой делаешь, Люба? Вставай! Ты кто? Люба, ты что, меня не помнишь? Я Ажар, ты моему сыну еще молоко покупала. Люба, вставай, пойдем. Ну-ка, пойдем со мной. Куда? Домой, ко мне домой пойдем. Пойдем со мной, пойдем, вставай! Ой! Полиция, лейтенант Гульбаев. Жоттарыңыз бола ма? Сиди, қазір. Мына кісінің құжаттар. Қандай құжат бұл кісіде? Көріп тұрсыз ғой қандай жағдайда тұрғанын. Қайда алып барасыз? Үйге алып барамын. Келіңіз, мен сізге көмектесейін. Аха, рахмет. Ставай, ставай. Ой. Ой, жоқ, жоқ, мен мен ар жақ. Ой, Люба, тихо. Иә, кіре бер. Рұқсат па? Рұқсат. Деген ау, осы айдың кіріс шығысы. Бәрі ме? Иә, бәрі. Мынау Қарағанды бойынша өзіңіз сұрағандай бөлек жасады. Жақсы, рахмет. Жәке? Иә, түсіндім. Боссың. Жоқ, Жәке. Көмектесеңіз ба? Мейіржан. Біз сөт әке бизнесмендеріміз. Ақшаның сұрауы бар. Біз ол келіншекке қолымыздан келгенше көмектестік. Мен әрине Әлия құрған қорды соңына дейін жеткізуге тырысам. Ол маған да керек. Бірақ бұл кісінің жоспары бизнес емес. Тіпті керек десең, өзіне не керек екенін де білмейді. Мейіржан, мен сенің ақ көңіл адал ниетіңді түсінемін. Әр адамға көмектескің кеп тұрады.
Алайда айналада ол кісіден де мұқтаж адамдар бар. Біз ол кісінің кредитін төледік. Қазір әжептәуір жұмысын істеп жүр екен. Сол да жетеді ойлаймын. Мейіржан, осы сен бірдеңені бастасаң, соңына дейін жеткізетін мінезің маған ұнайды. Бірақ, жәке, өзіңіз үйреттіңіз ғой соған. Тихо, тихо, Люба, тихо. Ты кто? Ажар я, Люба, Ажар. Ты давай поспи здесь, полежи, а я в магазин схожу за молоком, потом мы с тобой чай попьем. Ажар. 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 Алло, айым, қалайсың? Жұмыстасың ба? Кешке бекен айды өзім алып қайтам. Аха. А, ия, жақсы. Өткен сияқты. Жақсы. Білмем, шақыру керек қой. Жаңа қызайды отырған қысы кім? Люба. Люба? Фамилия. Мен кімен? Жоқ, Любаның. Сіздің фамилияңызды білем ғой. Білмейді кім. Қалай білмейсіз? Ол кім болады сізге? Танысым. Қандай таныс? Оның бірде бір құжаты жоқ, пропискасы жоқ. Оны қалай түсінеміз? Болады түсінуі. Өйткен ол кісі болмыш. Сіздің үйіңізден істеп жүрінде? Қол ұшын беріп көмектесейін деген. Көмектескеніңіздің түбін көрдіңіз ғой. Үйіңіз өртеніп соң кесірден. Тем более ол сүйемді квартира. Қаз бүкіл күні сіздің мойныңызда. Да, не сладко. Сізге кім керек? Сізге кім керек?
Өрденген үйдің шығын не істейсің? Мен не істейді екен, а? Оңпақындар тұл. Мен не істейм, а? Мен не жазам бар, а? Мен ана үйді саған жалға берген мен кінәлім бе, а? Сен неге сөйлемей өтсің? Мен ана үйді саған жалға берген мен кінәлім бе, деймін саған, а? Сабыр сақтаңыз, сіз кім боласыз? Мен бір бейшарамын. Менің бар жазығым, мынаған үйді жалға бердім. Енді сол үйге өртеніп кетті. Сол үйдің шығыны кім өтейді, а? Сол үйдің шығыны кім өтейді, деймін саған? Неғып үндемей отырсың, аузыңа тас құйып алғандай, а? Ана үйдің шығыны кім өтейді? Мен ба? Жоқ, сен өтейсің. Сен ана үйді өртеп алып, қарай бер. Сабыр сақтаңыз. Тұра тұр, әне. Қашпа, деймін саған, а? Қашпа! Сабыр сақтаңыз болды. Мен сен әлі сұрақтан әлі Сабағыңыз, болды, қойыңыз. Келесі бөлімде көретіндеріңіз. Қалтаңда бір тиын жоқ. Сөзіңнің бәрі миллиондар. Не болды, ала берейін. Енді ала бергенде енді әр нәрсенің сұрауы бар дегендей. Жоқ, ағас, бұл жаңа ғана мусор шығарып салуға қолым тимей жүр дедіңіз ғой. Анау, крана құлаған талғат деген бар емес пе? Иә. Соның производство травмасы шығып кету мүмкін. Енді мен істейін. Той жасап берейін бе? Сізге бір кісі кірем деп тұр. Кім? Бір келіншек. Кірсін.